Саламатсыздар ма. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы CSS каскадты кестелер стильдері. CSS деген не? CSS каскадинг стиль шитс гипермәтіндік мәліметтер мазмұнын оның экрандағы бейнелену формасынан бөліп орындауға мүмкіндік беретін құрал. Қазіргі сайттарда безендіруді стильдердің каскадты кестелерінсіз елестету қиын. Стильдің сатылы кестелері қандай мүмкіндіктер береді? Ол веб-парақты безендіруді оның мазмұнынан бөліп тәуелсіз орындау бірінші мүмкіндігі. Одан кейін стандартты HTML тілін мүмкіндіктерін түбегейлі кеңейту. Яғни мына жерде міне HTML парақтың мазмұны мен құрылымын анықтайтын мәтінге арналған логикалық белгілеу тілі, яғни әртүрлі деңгейдегі тақырыптар, абзацтар HTML кодта дизайн болмауы керек, яғни дизайнға жауап беретін ол CSS. Міне мысалы мына жерде белгілеп тұр, HTML мазмұн контентке жауап беретін болса, CSS тілі безендіруге, осы контентті безендіруге жауап береді, ал JavaScript анимацияға жауап. Сонда осы үш технологияны біріктіріп, біз толық құнды сайт жасай аламыз. Енді стильдік файлдар кеңейтімі, міне мынадай CSS деген кеңейтімен жазылады стильдік файлдар. Жалпы мына стильдерді анықтаған кезде, стильдерді жазған кезде 70-ден аса оның түрлі қасиеттерін көрсетуге болады негізінде. Стильдің қасиеттерін мынадай топтарға бөлуге болады. Қағып, яғни шрифт, түстер, мәтін, өрістер мен жақтаулар және сыртқы түрлері деген осындай топтарға бөлуге болады стильдің қасиеттерін. Енді мына жерде HTML тілінде біздер білеміз тектің атауы деп айтылады. Және де мынау мысалы body сол тектің аты. Ал енді CSS тілінде оны тек демейміз, селектор дейді. Селектор. Тектің орнын селектор деген атын қолданбап, мынау селектордың аты. Мысалы body ол селектор CSS тілінде. Әрмен қарай фигуралық жақша ашылады да, оның ішіне сол селектордың қасиеті жазылады. Одан кейін қос нүкте қойылады да, қасиеттің мәні жазылады. Мысалы color қасиет, қос нүкте white мәні оның, және де бұл қасиеттер бір-бірінен нүктелі түр арқылы ажыратылып жазылады. Нүктелі түр background бұл фонның түсі деген сөз, және оның түсі берді. Содан кейін қасиеттер беріліп болғаннан кейін фигуралық жақшамыз жабылады. Енді стильді бір тек параметрінің ішіне арна жазуға болады. Ол үшін body ішіндегі текке, кез келген текке body-дің ішіндегі стиль атрибуты қолданылады. Бірақ негізінен осы стильдерді қолданудың үш түрі бар. Біріншіден жеке тек стилі, екіншіден жеке HTML файлға арналған стиль, содан кейін үшінші бірнеше HTML файлдарға арналған стиль. Мына жерде мысалы бірнеше файлдарға арналған HTML, бірнеше HTML файлдарға арналған стиль. Оны қалай біз қосамыз HTML-ын? Мысалы мынау жаңағы неміз стиліміз бөлек файлда сақтап аламыз. Мынау жаңа жазылған, осының алдында жазылды body, яғни селекторы, и оның міне қасиеттері, олардың мәндері берілген. Бұл стильдік файл. Бұны біз жаңағы CSS кеңейтіммен бөлек сақтап қоямыз. Одан кейін оны HTML файлға шақырамыз. Міне мына жол арқылы link, rel, style sheet, rel, my CSS. Мысалы мынау жаңағы файлдың аты. Мынау HTML файл болатын болса, мынау жаңағы my CSS деген файлымыз, осы файлды мына жерге шақырамыз.
сонда мына стильдер қолданылады біздің мына штурман парағымызға. Жаңа айтып кеттік, яғни стильдер қасиеттерінің бірнеше топтарға деп бөлінеді деп. Міне соның бірі шрифтер. Шрифтер. Яғни мынау пи азат жолы, яғни барлық азат жолдар үшін мынадай стильдер қолданылады. Мынау шрифтердің тобы, фонт деп отырған фонт фамилия. Арман қарай мынау шрифтің аттары, Arial, Sans Serif, Monospace, тағы-тағы дейін. Келесі шрифтің тобы ол фонт сайз, яғни шрифтің өлшемі 20 пикселмен беріліп тұр бұл жерде. Одан кейін фонт стиль, италик, нормал, мысалы италик, тағы басқа стильдер. Одан кейін фонт уид деген болд, яғни шрифтің ені. Бұл шрифтке арналған қасиеттер, стильдердің қасиеттері. Кластар. Енді келесі оғым, CSS тілінде кластар. Класс деген не? Стильдің анықтауларды текті көрсетпей ақ жазуға болады. Мұндай жағдайда берілген стильді нақты текке сәйкестендіру үшін әрбір стильдің анықтауға арнайы атау меншіктелуі тиіс. Міне бұл атау класс деп аталады. Мысалы міне P абзацына мынадай міне класты қолданып отырмыз. Нүкте мынау кластың аты. Space деген кластың аты, әрмен қарай мынау стильдер фигуралы шаршам ішіндегі. Енді стильдік класты типпен сәйкестендіру үшін класс атрибуты қолданылады. Мысалы міне P класс тең Space. Тырнақшаның ішіне кластың атын жазамыз. Міне мынау жаңа класымыз алдына нүкте қойылады. Содан кейін кластың аты жазылады. Әрмен қарай фигурал жашам ішіне класс қасиеттері. Қасиеті, мәні жазылады. Яғни бұл мына Space класының барлық элементтері үшін арналған стиль. Келесі өлшемдер. Келесі стильдің анықтауларының келесі қасиеті, яғни өлшемдер, туралау немесе туралау деп отырғанымыз сол жаққа, ортаға, оң жаққа және ені бойынша туралау деген. Бұны білеміз, иә. Пи азат жолының қасиеттері background, фон, түсі, уид, ені, абзацтың биіктігі, 100 пикселмен берілген, мынау пайызбен беріліп тұр. Text align деп отырған жаңа туралауымыз, сол жаққа туралап отырмыз. Text indent деген шегіңіз, іштен шегіңіз дейді. Міне мысалға мынау жаңағы мәтініміз, абзацымыз. Соған міне мініп беріп отырған 20 пиксель, ол жаңағы шегіңізіміз. Одан кейін биіктігі 100 пиксель кейіптеген және ені 80%. Келесі рамка және өріс дейді. Өріс және жақтаулар немесе. Өріс және жақтаулар. Енді бұл жақтаулар айналасындағы, абзацтың айналасындағы жақтаулар. Мұнда мінекей P абзацы, мүмкін қолданылып отырған міне қасиеттеріміз. Яғни фонның түсі, жақтаудың қалыңдығы, бір пиксель. Одан кейін margin деп отырғанымыз сырттан шегіміз, padding деп отырғанымыз іштен шегіміз. Және жоғары оң жақ, жоғары оң жақ. Мысалы мына жерде көрініп тұр, иә, мынау жаңағы біздің абзацымыз, азат жолымыз 40 пиксель деп отырғанымыз міне мынау жаңағы
сырттан шегіңіз. Міне мынау 40 пиксель сол жақтан, 40 пиксель оң жақтан, мінеке 20 пиксель төменнен шегіңіз. Және жоғарыдан шегіңіз 0-ге тең. 5 пикселде отырғаныңыз бұл міне іштен шегіңіз. Оғаралып 5 пикселге тең. Бұл жаңағы жақтаулар мен өрістердің қасиеттері, стильдер соларға қолданылады. Келесі фондық сурет. Фондық сурет. Бұнда қолданып тұрған класс атауы Hello. Hello деген класс. Яғни түсі бақыру. Фигуралық жақтан үшін жазылған қасиеті ақ болады және де мынадай суретке. Image, URL, image, script, JPEG деген суретке сілтеме. Класс атрибуты, мапи класс. Кейін хилауына жаңа кластың аты және де мынау жаңағы суреттің суретке сілтеме. Класс Hello класы, яғни мынаған қолданылып тұр. Мына жерде мысалы repeat y қайталау деген сөз. Сурет яғни қайталанады бірінші рет. Келесі сілтемелер. Сілтемелер. Бұл мынау азат жол ішінде тұрған сілтеме, азат жолдың ішіндегі сілтеме, мысалы емайлға сілтемелер, емайл класы, текстің декорейшнынан деп отырған сызықты алып тастау. Мына жерде келесі класс p.email visited деп отырған. Бұл мысалы қаралған сілтемелер. Сілтемелер кей уақытта қаралмаса көп болды, қаралғаннан кейін түсіне өзгеріп тұрады. Одан кейін мына класта p.email hover деп отырған бұл сілтеме, курсор сілтеме үстінде тұрған кезде міне осындай класс қолданылады. Осындай класс стилі қолданылады. Бұндағы text decoration underline деп отырғанымыз асты сызылған мәтін деген сөз. Келесі бөлек сөздерді ерекшелеу. Бөлек сөздерді ерекшелеу. Мұнда қолданылатын мынау класс латин деген класс қолданылып тұр. Color green, яғни қасиеттері font style italic. И және де мынау жаңағы абзацымыз, яғни азат жол. Мынадай класс қолданылып тұр, латин деген класс қолданылып тұр. Сонымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Бекіту сұрақтары. Бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет.